тектен ажырағаннан кейін бәрі дүниені ойлап шетелге қашып, болмаса дүние сұрап, үкіметтен дүние сұрайды. Ол дүние сұрағаннан мен өзім де ойлаймын зерттеп. Мейлі, қазір бәрімізге алды, үкімет алды, 30 мың доллар, 20 мың доллардан берсін дейік. Бәрі алады да қазір дүние алады, үй алайық, машина алайық, біреу ана шетелге кетеді дем аламыз, одан не пайда? Ешқандай пайда жоқ. Бізге ар ұятты беру керек. Біз ата жолы негізі қалай келдің, тегің кім, тарихың кім, қалай туылдың, қайда барасың? Қайда барасың деген соңғы сұрақтың өзінде біз қайда баратырық? Аяға, тозаққа баратырық па, жәннатқа баратырық па? Соны ойлау керек та, біз Еуропаның 30 мемлекеттен не істейміз ояттан?